Жамбыл облысы Сарысу ауданында табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Өйткені қатты дауылдан Жаңатас қаласы жарық пен жылусыз қалды. Бұдан бөлек Талас ауданында да электр желілері үзіліп, жылу құбырлары зақымданған. Аймақтағы қазіргі ахуалды осы өңірдегі әріптесім Нұрдос Болатұлы жеткізеді. Нұрдос, сөз өзіңізде. Қайырлы таң, Дархан. Иә, 3-ші қаңтар күні облыстың кейбір жерінде желдің екпіні секундына 30 метрге дейін болды. Салдарынан Сарысу ауданындағы Жаңатас қаласы жарық пен жылусыз қалды. Шағын шаһарда шамамен 20 электр бағанасы құлап, шахан жылу тарату станциясы істен шықты. Нәтижесінде тұрғындар 3 мектепке көшіріліп, ыстық тамақпен қамтылған. Жалпы дауылдан 7 адам зардап шеккен туралы мәлімет түсті, бірақ олардың ішінде ауыр жарақат алғандар жоқ. Бұдан бөлек қатты дауыл Талас ауданындағы Қаратау қаласындадан айналып өтпеді. Екпінді жел қаладағы 7-8 көпқабатты үй мен қала әкімдігінің шатырын, жылу құбырларын зақымдаған. Салдарынан қаладағы бірнеше тұрғын үй жылусыз қалды. Осыған байланысты жедел штаб құрылды. Жаңатас қаласының электр желілерін қалпына келтіру үшін Тараз қаласынан арнайы бригадалар жұмылдырылды. Сонымен қатар кеше қар құрсауында қалған жолаушылар құтқарылды. Батыс Қытай, Батыс Еуропа жолының Жуалы ауданы маңында боранда 60-ға жуық көлік қалған. 300 адам аудандағы мектепке орналастырылды, оның 65-і бала. Қазіргі таңда аймақта бірқатар бағыттағы жолдар жабық, аудандық маңызы бар жолдарды тазалау жұмыстары жүргізілуде. Әзірге біздегі ақпарат осы. Дархан. Рахмет. Жамбыл өңірінен байланысқа шыққан әріптесім Нұрдос Болатұлы.